Musa Tajetdin'in şiirini yazıp yerimiz için, halkımız için, Özbekistan için bar kişilerin bilimini ayamastan halk için, yel için hizmet etti. Musa Tajetdin'in Şimbay yerinde 1999 yılı Ali Meclis'in deputatı olup Şimbay saylı okuruğundan saylanğından başlayıp aradan köp vakit ötpey en kıyın susuzluk su bolmay atırgan dәwürde Şimbayga hakim bolup geldi. Hakim bolup kelgen gününden başlayıp halkımızın turmuş derecesini jaqşılaw, sosyallyk ahwallar düzöw, äsiresi susuzluktan kıyın görüp atırgan dehqanlarımızga su jetkerip berüw, melioratsiya, irrigatsiya tarawlaryny jaqşylaw boyunça köp gana jumyslar isledi. Sonuň menen bir katarda aradan köp ötpey Karagalpakistan Respublikası Ministerlik Kengesinin orunbasarı, sondan köp ötpey Karagalpakistan Respublikası Jukarı Kengesinin başlığı olup saylandı. Bu silegen dәwüründe elimiz üçin, halkımız üçin pedagarana minnet kıldı. Özünün barlık küşigörün ayamadı. Kerek dese densaulugyna ayamadı. Sebebi onun oyunda biz kişine gana halk bolgan Karagalpakistandı dünyaga tanıtuu, elge tanıtuu, Özbekistan Respublikasında belgili orundu ээлөө боюнча көп гана минетлер жетти. Муса Тажетдин Шерниязовдун башчылыгында Карагалпакстан Республикасы сонун ичинде райондор, илатыбыз көз көрүлмөгөн дарежеде өзгөрүштөр болду. Эч бир инсан сенбейтин дарежеге келди. Бүгүнкү күндө Карагалпакстан эң ровожланган Өзбекстандагы эң алдыңкы катардагы өлкөлөргө айланды. 2019 жылы 6 августта Карагалпакстан Республикасы Жогорку Кеңешинин баштыгы Муса Тажетдинов Ерниязов аулубузга келип жыйналыш кылган, ошол жерде калктын муң муктажын айт деп мен айтканмын ошондо. Содон Bayınça, ağırlık bayınçağa skori maşın tozdu dedim, taza uğruna berildi. Ağırdan ditsat aşık verdi dedik, aştı. Odan ki banya soğuk verdi, soğuldu soğuksun arkasında. Buna gaz balon, burun Boğamere şap kozuna gaz balonlarımız da var bu yerde. Gazabek düğünde jatat bir ayda ama iki ayda keletin et. Onu sonra verdim, o yerden hazır. Gaz balon tavsılsa, o yerden turun öksüke aparıp, өзүргө алмаштырып акып беретин болду. Рахмат. Суу экос дейбиз, мына түштөн фильтр дейтин, суу фильтр дейтин тазадан куруп берди. Азыр сол водопроводный үйлөргө турбалар тартылып, үйүндө отуруп, крайдын ажады сууну алып атыр, түшсө фильтрлеген сууда. Сонда сол сыяктуу жакшылыгы көп кой о кисинин. Мусаганы мен Ташкентте ирригация институтунда окуп аткан убактынан баштап билемин. О кыса ирригация институтунун аул кожалыгын электрлендирүү факультетин бүткөрдү. Ондан кийинки жылдарда о кыса менен көп мәрте байланышта болдук жумуш тарабында. Асыресе мына Арал бою бирлешкен дирекциясынын бас директору убагында мен Карагалпак суу курулуш тирешинин башлыгы лавазымында иштеп аткан убактыларда бирге иштештик. Көп объектлерди бирге салууга башчылык кылды. Ондан кийинки жылдарда Карагалпакстан Республикасы Министрлер Кеңешинин башлыгынын курулуш иштери боюнча орун басары убагында да Карагалпакстандын курулуш саясатын башкарган убактында ам бирге иштештик. Соңунда мен Мойнак району хакими убагында о кыса Карагалпакстан Республикасынын Жогорку Кеңешинин башлыгы лавазымында иштеди. Һәм биздерге тикелей башчылык кылды. Әлбетте, Мусага искер, талапчан, карапайым, кишпейли адам эди. Мойнак району көп жылдар дәвамында суусуздуктан азап чеккен район. Мине сол суусуздук дәврлеринде Мусага өзүнүн агалык кеңештерин берип, сууну калай сақлау керек екенлігін жыда көп кеңесілер айтып тұрды. Әсіресе, мен істеген 11 жыл дауымында 6 жылы сусызлық дәуірді бастан кешірдік. Міне сол сусызлық дәуірінде қалайды болмасын сол райондардан суды ауыстырып, Қоңырат Мойнақ каналы арқалы су беріп тұрды.
su көп жылдары һәм біздерге қиыншылық тудырылатын еді. Себебі Мойнақ төңірегіндегі көлдерді толтырғаннан кейін дария аралық су сақлағышта 450-500 миллион кубометр су сақланатын еді. Су көп жылдары судың ағуына, көп ағуының нәтижесінде біз суды сыйдыра алмай қалатын едік. Дария аралық су сақлағыштан алынатын су 200 кубометрді құрайтын болса, келіп тұрған су 1000 кубометрді құрайтын болса, судың баленті белгісі көтеріліп, 27-50 деген отметке барғанда әлбетте дамбының үстіне шығып, жығатын еді. Егер сол су сақлағыштағы су бұрынғы Қыпшақ дария, Ақ дария, Көксу аңғарларына жығатын болса, су сақлағышта ешқандай су қалмай, барлық су ағып кететін болғаннан кейін біз мұсаға шығып, мұсаға судың сатқы көтерілді. Енді бұдан кейін көтеріле берсе, су жығып, барлық судан айырылып қаламыз. Бізге кеңес беріңіз деп сұрайтын едік. Әлбетте бір суды өзіміз жығып, бәрентілеу жерден шыққаннан кейін судың әтметсіз қалып, суды сақлап қалатын едік. Олам көп, оксы да көп ойланып, көп сушылармен ойласып, біздерге өзінің кеңесін беретін еді. Мойнақ районында со 11 жыл дауамында 3 мәрте халықаралық симпозиум болып өтті. Халықаралық ұшырасулар болды. Әсіресе 2008 жылы 22 мемлекеттен үлкен ғалаба қабар құраллары қызметкерлері, сондай-ақ үлкен-үлкен конгрессмендер, үлкен-үлкен банкының басшылары 80 адам құрамында келместен бұрын мұсаға маған тапсырма берді. Біз Мойнақтың теңізбенен тұсасқан жеріндегі жағалауда бұрынғы памятник деп айтылады, сол жерді абаластырамыз. Һәм сол жерде қабылдаймыз, сол жерде дарияның теңіздің бұрынғы жағдайын көрсетеміз деп. Һәм сол теңіздің әр жерінде қалған кемелерді алып келуді маған тікелей тапсырды. Әлбетте өзінің басшылығында, себебі бізде ондай үлкен таситұғын, көтеретұғын жүк құралдары болмағаннан кейін бізде газебиклерден бізге 100 тонналық трейлер менен 2 катерпиллер алып берді мысалға. Міне соның нәтижесінде қазіргі уақыттағы сол Мойнақтың теңізбенен тұтасқан жеріндегі кемелерді сол мұсағаның тікелей басшылығында бір ай дауамында алып келдік. Бұл 100 тонна трейлердің құмның ішінен жүруін қиын болды, бірақ дегенменен сол әр күні келіп қабыралдың нәтижесінде соны алып келдік, жинадық һәм 2008 жылы үлкен сол халықаралық ұшырасу болып өтті. Әлбетте бүгін мінекей арамызда мұсаға жоқ, мұсағаны біздер қадірлейміз. Мұсаға 18 жыл дауамында Қарақалпақстан Республикасының жоғары кеңесін басқарды. Бұл жылдарда біздің Қарақалпақстан Республикасына көп жұмыстар істелінді. Нөксілер Гозал Нөксіге айланды. Әсіресе соңғы 3 жыл, 4 жылдың ішінде Мойнақ районы бүткілей өзгерді. Міне барлық районларда үлкен құрылыстар шөкіміне майданшасына айланып, құрылыстар жүріп атырыпты. Мұсағаның басталған жұмыстары әлбетте аяғына жеткеріледі. Қарақалпақстанның гүлдеп жасауында ол кісінің рөлінің, ол кісінің қызметінің, жұмысының көп екендігін біздер білеміз.